Елдегі жолдың жайы жанға батады. Жаңа төселген тас жолдарда талапқа сай болмай жатыр. Биыл 9 айдың өзінде 5000-нан астам заң бұзушылық анықталды. Мәселенің мән-жайын әріптесім Назерке Абдрахманқызы тарқатып айтады. Елде шұрық тесік жолдар аз емес. Әлеуметтік желілерде тұрғындар өз шағымын айтып та жазып та жатыр. Мұны салаға жауапты министрлікте жасырмайды. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы биыл 9 айдың өзінде 5000 заң бұзушылықты анықтады. Бұл тек 10000-ға жуық тексеру шарасының қорытындысы. Бірақ осыдан ақ ахуалдың мәз емес екенін білуге болады. Армыстар, біз бүгін қордаланған мәселені сөз етеміз эфирде анығында. Әлгінде жол активтерінің ұлттық сапа орталығы анықтаған заң бұзушылықтарды айттық қой. Мамандар республикалық жолдардың 12, жергілікті жолдардың 30% талапқа сай еместігін анықтады. Сөйтіп жол төсеген мердігер өз қаражатына 2 миллиард теңгенің жұмысын қайта жасады. Бүгінде тиісті олқылықтарға жол берген 2 мердігер лицензиясынан айырылды. Техникалық қадағалауды іске асыратын 17 инженердің қызметі тоқтатылды. Қалай болса солай жол төсегендерге 29 миллион теңге айыппұл салынды. Кеше жөнделген жолдың бір жылға жетпей бүлініп жататыны бүгінде қалыпты көрініс. Мұны депутаттарда жиі айтып жүр. Әсіресе батыс қазақстандықтар жол азабын тартып келеді. Былтыр ондағы жолдардың 70% сапасыз екені айтылды. Алайда содан бері жағдай тым қатты өзгере қоймады. Бөке ордасы мен Жәнібек аудандарының халқын шұрық тесік жолдар әбден қажытты. Бірақ қазір бұл мәселе үкіметтің назарында. Кестеден кешіктірілген күре жол мәселесі келер жылы шешімін табуы тиіс. Осы орайда қазавтожол мен жол активтері ұлттық сапа орталығының жұмысын депутаттар сынға алды. Өздеріне жүктелген міндетті атқару қолдарынан келмейді ме деп сұрақты төтесінен қойды. Әлемдік рейтингті сөз етті сенатор Сұлтан Дүйсенбиновтің пікіріне құлақ түрсек. Дүниежүзілік экономикалық форумның 2018 жылға арналған жаһандық бәсекеге қабілеттілік рейтингісіне сәйкес, жөндеу жұмыстарына жылына 100-ге миллиард қаржы бөліп отырған еліміз жол сапасы бойынша әлемнің 140 елінің ішінде 106-шы орында тұр. Бұндай жағдайда мемлекет басшысының 2025 жылға дейін жергілікті жолдардың кемінде 95%-ын жақсарту жөніндегі тапсырмасын орындау қаншалықты мүмкін? Сондықтан бұл мәселелерді өте мұқият зерделеп, тез арада тиісті шараларды жүйелі қабылдау қажет. Жыл сайын бұл салаға қазынадан қыруар қаражат бөлінеді. Мәселен, биыл жергілікті маңызы бар жолдарды төсеп, қайта жөндеу жұмыстарына 372 миллиард теңге жұмсалды. Бұған 5000 шақырымға жуық жолда тиісті жұмыс жүргізілуде. Ал бір шақырым жолды реконструкциялау үшін кемі 250 миллион теңге бөлінеді. Қаражат жолдың жай күйіне қарай 3 санат бойынша төленеді. Сондықтан бармақ басты көз қыста әрекеттерге жол бермей, сапа жағын қадағалау маңызды. Бұл ретте индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мердігерлермен келісімшарт жасасу қағидасын өзгерту керек деп санайды. ЕРСМ келісім шартының қағидасына сәйкес бір орындаушы жобаның толық өмірлік циклын жобалау кезеңінен бастап 10 жыл бойы осы бөлімді одан әрі күтіп ұстауға дейін жүзеге асырады. Сондай ақ ЕРСМ келісім шартының мердігері жобаның қымбаттау тәуекелдеріне орындалған жұмыстардың тиісті сапасы, жобаны уақытылы іске асыру, одан әрі күтіп ұстау бойынша міндеттемелерді өзіне алады. Яғни жөндеу жұмыстарын атқарған мердігер 10 жыл бойы сол жолға жауапты болады. Жауапкершілік күшейген тұста сапада жақсара түсетіні анық. Статистикаға сүйенсек, биыл 9 айда 10000-ға жуық жол апаты болған. Бұған жол саласының қаншалықты қатысы бар дерсіз? Шұрық тесік қара жолда қаншама адамның өмірі қиылды? Бүгінге осы әділ сөйлеп анығын айтайық.